тоқтала кететін тағы бір ақпарат кеше қайрат Қазақ қазақгаз ұлттық компаниясы басқарма төрағасы қызметінен ал димаш досановтың қазтрансойл акционерлік қоғамы басқарма төрағасы қызметінен кеткенін дәлірегі өкілеттіктері мерзімінен бұрын тоқтатылғанын самұрық қазына ұлттық әлеуқат қорының өзі хабарлады мен бірге қаржылық мониторинг агенттігі энергетика вице министрі жұмабай қарағаевтың ұсталғанын айтты оны және тағы бір неше адамды маңғыстау облысындағы сұйтылған мұнай газының бағасын негісіз көтеруге қатсы бар деп ұстаған қарағаев сот қаулысымен айға қамалған